Қош келдің каналыма! Лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаймыз. Осы заттарды алуға болмайды, яғни сатып алмауға кеңес беремін: Мамба, Скитлс, Пеперо, Барни, балаларға арналған Фрутелла, Чупа-Чупс, Киндер, Нестле шоколад, Кит-Кэт, M&M's, міне, осы түрлері, Сникерстің түр-түрі, Қазақстан шоколад, Рахат, Натс, Сникерс, міне, осы түрлерді алмаңыздар, себебі денсаулыққа пайдалы емес. Іске сәт! Каналға тіркелеміз, лайк басамыз. Осы описаниеге мен осы заттардың құрамында не бар екенін қалдырып кетемін. Дендеріңіз сау болсын, істеріңізге сәттілік! Келесіде жақсы видео, жақсы жаңалықтармен бөлісетін боламын, басқа да тағамдардың түрлерімен. Яғни осы каналда келесі видеода жақсы ақпаратпен бөлісемін.